Ақмола облысында астық жинау науқаны аяқталды. Өңірде 4,7 миллион гектар егіс алқабы жиналды. Орташа өнімділік 14 центнер. Науқанға 9 мыңға жуық ауыл шаруашылық техникасы жұмылдырылды. Бастырылған астықтың жалпы көлемі 6,6 миллион тоннадан асқан. Мамандар бұл өте жоғары нәтиже дейді. Ақмолалық дихандар мұндай мол астықты бұған дейін 2011 жылы алған еді. Өнімді сақтау үшін 66 лицензиясы бар астық қабылдау кәсіпорны жұмыс істеп тұр. Бұған қоса шаруалардың жеке меншігінде 1,5 мыңнан астам дәнді дақыл қоймасы бар. Еліміз бойынша бүгінге дейін 26,4 миллион тонна астық бастырылған. Орташа өнімділік 15,9 центнер.